көрме қаламыздың облыстық тарихи өлкетану музейінде өтті. Көрмеде әкім Атмачидидің өмірінің әртүрлі кезеңдерінде түскен фотосуреттері, сіңірген еңбегіне орай алған марапаттары мен ол кісі туралы баспасөз беттерінде жарық көрген көлемді мақалалары қамтылған. Жиын саны 70-ке жуық жәдігер. Аким Иванович Краснодар өлкесінде дүниеге келген. Еңбек жолын Семейдің бірінші темір-бетон құрастыру комбинатынан бастаған. Ол осы кәсіпорынның төменгі сатысынан бастап басшылық қызметке дейін көтерілген. Кейін 1995 жылы Семей қаржы өнеркәсіп тобының президенті болып сайланады. Еңбегі бағаланған ерге мемлекет тарапынан 1995 жылы республика құрылыс кешенінің дамуына қосқан жеке үлесі үшін алтын жұлдыз ордені берілген. 1997 жылы Семей қаласының құрметті азаматы атанған. Сол Аким Ивановичпен 43 жыл бір мекемеде бірге істедік. Ыстығымыз да, суығымыз да бәрі бірге болатын. Ол кісінің көп еңбегі енді мынау мұғалімдерге, дәрігерлерге, Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне өте көп көмегі болды. Мына Семейге жасаған ол кісінің жақсылығы, мынау қай көшеде, қай жерде Семейдің болсақ та, осы Семейде салған завод, фабрикалар, үйлер, осы 70% осы мекеменің қолынан шыққан. Аким Ивановичтің. Сондықтан осы сондай құрметті белгілі азамат, ұлы грек ұрпағынан тараған, қазағымның топырағынан нәр алған, ерекше азамат болған. Мінекей, адамның өлгені қайтқан күні демейді, ұмытылған күні дейді. Бүгінгі мына жиналып отырғанымыз мінекей. Сол, оның бейнесі көз алдында кетсе де, жүрегімізден кетпейді. Ол мекемеде бірге істеген азаматтар, ақсақалдар, әр күнге дейін бәрі ойында, жүрегінде мәңгі сақталады деп ойлаймын. Көрменің ашылу салтанатына зиялы қауым өкілдері, оқу орындарының студенттері қатысты. Шара барысында Аким Ивановичтің өңірдің құрылыс саласының дамуына қосқан үлесі, адами болмысының қырлары туралы айтылды. Арнайы бейнероликтер көрсетілді. Айым Жеңіс, Жаслан Заманбек, Арлан Исаков, ТВК 6 телеарнасы.